Бүгін еліміздің президенті Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жолдауын жасады. Жолдауда саяси қадамдар қаралып, ауқымды және маңызды реформалар анықталды. Атап айтсақ, президент құзыреттілігіне өзгерістер енгізу, өкілдік билік тармағын қайта құру, сайлау жүйесін жетілдіру, құқық қорғау жүйесі, жоғары сот кеңесі, бақ туралы заңға өзгерістер енгізу, медиа кеңістігін ұлғайту. Елдің аумақтық әкімшілік құрылымы, яғни Семей аймағында Абай облысын құру, Жезқазған облысында Ұлытау аймағын құру, Алматы облысын екіге бөлу, яғни Жетісу аймағын құру. Алматы облысы орталығы Қапшағайға қарайды, ал Жетісу орталығы Талдықорған қаласы болады. Жергілікті тұрғындар қолдаса, Қапшағайға Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевтың есімін беруді ұсынамын деді. Президенттің жолдауын Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінің ұжымы тыңдап, талқылады. Жолдау бойынша тарих ғылымдарының кандидаты, ректордың кеңесшісі Аманбай Сейтқасымов пен ректордың кеңесшісі Әнуарбек Қақабаев облыстық арнаға сұхбат берді. Сұхбаттың толық нұсқасын облыстық телеарнадан көре аласыздар.